әлемдік жаңа экономикалық эволюция тұтынушылар қауымдастығының серіктестері, құрметті қонақтар болса. Қонақтар болса, бір деген санды бассаңыздар біліп отырайық. Так, бар ма екен? Так. Енді бүгін мен сіздерге әлемдік жаңа экономикалық эволюцияның мен криптоюнит бағдарламасы туралы біліммен білгенімен бөліскім келіп отыр. Әркім өзінің жеке қаржысын басқаруды, инвестициялау үшін капиталды, инвестициялық портфельді құруды білу керек қой. Сондықтан осы біздің компаниямыздың ұраны оқы ізден өркенде деген ұранменен біз жұмыс жасаймыз. Өзімді таныстырсам, менің атым Звида Марден қызы Марденова, Атыраудан боламын. Қазіргі статусым зейнеткер. 40 жыл білім саласына арнадым. Енді 20 жыл оның ішінде жаңа директор болып жұмыс жасадым. Енді сол мезгілде мен жаңағы үкіметке тәуелді болдым деп айта аламын. Себебі менің өз еркіммен бос уақытым болған жоқ. Мен жалақы, еңбегіме жалақы алдым. Қазір зейнетақы алып отырмын. Сол кезде ақшаны үнемдеу, бір жерге салу деген ол кезде де болды. Біздер ана балаларымыздың өсіп өнуіне, ертең 18-ге келгенде, үйленгенде деп әртүрлі сондай нелерге страхование салдық есімде. Бірақ та оның барлығы балаларымыз өскен кезде жоқ болып кетті. Сонымен қатар қырғын біздің замандастарымыздың банкіге салған, депозитке салған қаржылары да өз құнын бергеле жоғалтты. Сондықтан біз ол кезде осы қаржылық білім алу дегенді білмеген екенбіз. Оны бізге мектепте де үйретпеген, әрі жоғарғы оқу орындарында да үйретпеген екен. Қазір енді зейнеткерлікке шыққасын не істеу керек деп әртүрлі жаңағы сетевой бизнеспен де айналысып көрдім. Бір-екеуінен жақсы дәрежелерге де жеттім. Бірақ енді ол маған қолайсыздау болды, себебі ай сайын активация жасау керек, тағы да басқа нюанстары болғасын, мен ол компаниялардан кетіп қалуға мәжбүр болдым. Сөйтіп жүргенімде осы Ақаным Бейсенғалиевна деген спонсорым осы компания туралы айтып, оның барлық жақсы мүмкіндіктерін айтып, әртүрлі видеороликтер жіберіп, презентация жасағаннан кейін маған осы компанияның бағдарламасы өте ұнады. Содан бері 4 жыл бұрын мен осы компаниядан өз білімімді жетілдіру үшін ойып сатып алып партнер болдым. Міне 4 жылдың ішінде үйде отырып, ешқайда бармай, құралым телефонменен осы интернетті пайдаланып, топ менеджер жайлап енді отырып, топ менеджер дәрежесіне де жеттім. Енді қазіргі таңда мінекей сіздердің алдарыңызда өз білгенімен бөлісіп отырған жағдай бар. Соныменен криптоюнит бағдарламасы дегеніміз не? Бұл инновациялық оқыту бағдарламасы. Бұл бағдарламаның мақсаты
әлемдік жаңа экономикалық эволюциясын эволюция бағдарламасын жүзеге асыру. Әлемдік жаңа экономикалық эволюцияның негізгі идеясы ғаламшар тұрғындарының тек ең бай категориясы емес, сонымен бірге төменгі өз өмірлерінің сапасына көңілі толмағандарда өркендеуге әкелетін дамудың жаңа жолымен жүреді. Бұл эволюция жолы төңкерістен түбегейлі ерекшеленеді. Енді қалай байлар мен жарлылар бір жолмен жүріп және өз өміріне риза болады? Бұл сұрақтың жауабын табу үшін алдымен мінекей Роберт Киосакидің ақша ағынының квадрантының не екенін түсінуіміз керек. Енді көріп отырсыздар, бұл квадрант төртке бөлінген. Бірінші бөлігінде жұмысшы. Жұмысшы деген ол енді жаңа мен айттым ғой, 40 жыл өмірімді жаңағы білім саласына арнадым деп. Сол мен жұмысшы. Жалақы алдым, біреуге тәуелді болдым, жалдамалы жұмыс жасадым ғой былай айтқанда. Екінші кәсіпкер. Кәсіпкерлер ол өзіне жұмыс жасайтын адамдарды айтады. Ол жұмыс жасаса табыс болады, көп жұмыс жасаса мол табыс болады, ал жұмыс жасамай қалса, онда демалып қалса табыс болмайды. Бұл кісілерде еркіндік бар, тәуекелдік те бар. Қазіргі жағдайда осы бүкіл әлемде кәсіпкерлер өте қиын жағдайда болып отыр. Себебі мінекей изоляция деп үйде отырған адамдар, кейбіреулері сол табыс көзінен айырылып отыр. Келесі квадрантта бизнесмен. Бизнесмен оның компаниясында 500-ден астам адам оған жұмыс жасайды екен, ақша табады. Бұл секторында ақша да бар, бос уақыт та бар. Бұл пассивті табыс пен қаржылық еркіндікке әкелетін бизнес. Бұл байлық және көшбасшылық секторы. Мұнда активтер сатып алынады. Бұл секторға тек тәлімгердің көмегімен кіруге болады. Жалпы біздер мына бірінші сол жағында тұрған квадранттың сол жағында тұрған адамдар тәлімгерсіз бұл секторге кіре алмайды екенбіз. Келесі инвестор квадрантында. Инвестор табыс табады, түрлі активтерге инвестиция салады. Ақша оған жұмыс жасайды. Ұйықтап отырса да оған ақша түседі. Үлкен табыс, абсолютті еркіндікке ие болады. Енді осы квадранттағы адамдардың сол жағындағы адамдар дүние жүзінде әлемнің 90% құрайды екен. Осы 90% құрайтын адамдардың қолында әлемдегі ақшаның 10% болады екен. Ал оң жағындағы квадрантта бизнесмен мен инвестордың саны бүкіл адамдардың 10% құрайды екен. Олардың қолында 90% ақша болады екен. Көріп отырғандай, тепе-теңдік сақталмайды. Бұндай жағдай бірнеше ғасырлардан келе жатырған жағдай. Әрине, наразылық туады. Кедейлер бұрынғыша өмір сүргісі келмейді, байлар бұрынғыша басқара алмайды. Соның нәтижесінен тарихтан біз білеміз әртүрлі төңкерістердің болғандарын, бірақ олар бұл жағдайға тыйымсыз болды. Ал әлемдік жаңа экономикалық эволюциясы қазіргі адамзат үшін оның даму жүйесіндегі шығу жолы деп айтар едім. Осы квадранттың жаңағы сол жағындағы адамдардың 15%-ын оң жаққа шығуына бағыт беріп, қарапайым адамдарға үлкен бизнеске кіруге жол сілтеген азамат Андрей Федорович Хавратов. Андрей Федорович Хавратов
20 жыл тәжірибесі бар кәсіпкер, 20 жыл тәжірибесі бар инвестор. Кәсіпкер болып бизнесінің түрлерін өтті. Жылжымайтын мүлік көп деңгейлі бизнес болды. Екі рет компанияда жоғарғы дәрежелерге жетіп, екі рет кетіп қалды әртүрлі себептермен. Екі рет банкрот болып, қайта көтеріліп, өзінің білімінің арқасында бұрынғыдан да жоғары деңгейлерге жетті. Қазір біздің әлемдік жаңа экономикалық компанияларының тобының бас директоры, жеке инвестор академиясының авторы, негіз қалаушысы, бас директоры және криптоюнит бағдарламасының авторы. Тағы да басқа міне көптеген легалиенсіздер көріп отырсыздар, білесіздер, білмегендеріңіз әлде де танысарсыздар. Мен оған өліп барлығын айта бермейін, тек біздің мың жылдықтың адамдар энциклопедиясына енген Россиядің көрнекті көшбасшыларының топ жүздігіне кірген азамат екенін айтып кеткім келеді. Әлемдік жаңа экономикалық эволюцияның үш құрамдас бөлігі бар. Оның бірі оқыту, екінші бірлескен меншік иелігі, үшінші бизнес. Оқыту туралы не айтуға болады? 2011 жылы жеке инвестор академиясын Андрей Федорович Хавратов құрды. Бұл берілген білімнің, бұл академияда берілетін білімнің 90% Хавратовтың өз материалы деп айтуға болады. Бұл жеке инвесторларды да оқытудың ең тиімді жүйесі. Жобаның мақсаты инвестициялар туралы толық түсінік беру. Осы тұжырымдамамен байланысты нәрсені неғұрлым тезірек білсеңіз, соғұрлым абсолюттік еркіндікке ие боласыз, яғни инвестор бола аласыз. Академияда алған білімдеріңіздің арқасында сіз миллионнан астам капиталды қалай құруға болатын біліп қана қоймай, сонымен қатар сіздің арманыңыз бен мақсаттарыңызды жүзеге асыра аласыз. Өйткені осы құралдарды пайдалансаңыз өз мақсатыңызға жетесіз. Криптоюнит бағдарламасының қатысушылары инвестициялар мен және қаржы бойынша білім беру курстарын қамтитын жаңартылған білім беру жаңа және ақпараттық өнімдер ойып алады. Сол слайдтарды көрсете беріңіз. Жеке инвесторлар академиясы өткізетін тегін вебинарларға қатысу мүмкіндігі бар. Міне, бүгін сіздер барлығымыз осы вебинарға қатысып жүреміз. Мінекей осы Zoom арқылы күнде бірінші күннен бесінші күнге мен бастап вебинарлар өтеді. Таңертеңгі сағат 12-де, күндізгі сағат 12-де қазақ тілінде, кешкі сағат 8-де орыс тілінде өтеді. Сол мүмкіндікті пайдаланып қалу керек деп есептеймін. Енді білім беретін пакеттерге, инвестициялық пакеттерге не кіреді? Бұл ең алдымен инвестициялық бизнестің дамуы мен бастауыш білім қамтамасыз ететін инвестициялық тақырыптар, бизнес тақырыптар, жеке өсу тақырыптары. Ол тақырыптардың барлығын мен енді оқып жатпайын. Арғайсымыздың кабинетімізде ол бар. Жаңа келген серіктестерде сол кабинеттен өздері танысып біле жатар. Енді келесі, сонымен қатар Хавратов өзінің әріптестеріне мен бірге қаржы данышпан бизнес тренажерін құрды. Бұл нақты өмірдегі оқиғаларды модельдейтін экономикалық үстел ойыны.
негізгі мақсаты арманыңызға қол жеткізу және байлық шеңберіне ену. Бұл бизнес ойында небары 3-4 сағаттың ішінде қатысушы өз өмірін сүреді. Ол өзінің басымды және әлсіз жақтарын анықтайды және өмірде қалай пайдаланатынын үйретеді. Өз бизнесін жүргізу үшін қалай қарым-қатынас жасауды, іскерлік келіссөздерді жүргізуді, қалай команда құруды үйреніп шығады. Бір жылдың ішінде криптоюнит бағдарламасы ғаламдық инвестициялық портфель құру үшін 150-ден астам елден келген адамдарды осы бағдарламаны қолдады. Партнер бағдарлама бойынша криптоюнит бағдарламасының басталуы 30 наурыз 2019 жыл Алматы қаласында Қазақстанда болды. Осы бағдарламаның тұсаукесерінде біздер барлығымыз қатысып тамашалап, сол бағдарлама туралы Хавратовтың өз аузынан ақпарат естігенбіз. Мінекей сол кезде барлығымыз осы криптоюнит бағдарламасы не береді деп, қандай мүмкіншілік беретін көрдік. Ол бірінші оқу бағдарламаның қолжетімділігі, екінші жаһандық инвестиция портфельге ие болу, адалдық бағдарламасы бойынша ай сайын бонус беретіндігі, профи бонус, шартсыз базалық бонус алу мүмкіндігі, реттелген және ашық қаржыландыру, активтердің ұлғаюы есебінен криптоюнит құнының артуы, криптоюниттің әлемдік мерчедайзингке айналымға түсу мүмкіндігі. Енді осы бір жылдың ішінде компания бізге айтқандарының барлығын орындап, әр жаңағы отчет беріп отырды. Енді мінекей біз осы компаниямызға соншама сеніміміз мол, қазіргі табысымызға өте риза болып отырмыз. Криптоюнит бағдарламасын іске асыруы үш фазада құрылады екен. Бірінші фаза алдын ала ашылуы 2019 жылдың сәуірі, барлығы 8 кезең, ұзақтығы 6-12 ай, айналымда 30 миллиард криптоюнит. Екінші фазада жобаның ашылуы, криптоюнит токендерін жаһандық деңгейде сату, ұзақтығы 8-17 ай, айналымда 20 миллиард криптоюнит. Үшінші фаза жаһандық мерчендайзинг активтердің бағалануы 100 триллионнан астам доллар, ұзақтығы 4-8 жыл, айналымда 20 миллиард круп. Мына жақта тағы бір скетик. Ары қарай. Бір жылдың ішінде жаңа айтылды ғой, енді криптоюнит бағдарламасы ғаламдық инвестициялық портфель құру үшін 150-ден астам елден келген адамдар осы бағдарламаны қолдады деп. Енді партнер бағдарлама бойынша серіктестер бірлескен жұмысының арқасында инвестициялық нарықтың әртүрлі сегменттерінде активтер құруға және жоғарғы рентабельді кәсіп орындардың бірлескен елдеріне айналуға мүмкін болды. Мен көріп отырғандай, инвестициялық нарықтың 20 секторы бар екен. Жалпы айтқанда, қазірдің өзінде ай сайынғы кіріс алатын осы 20-дан астам түрлі бағыттар бар екен. Соның бірі, біз енді қазір 10 бағытты сіздерге айтайын.
Bizim kompaniyanın investisiya salgan serptes болгон партнерларыбыз тууралы. Биринчи инновациялык көлүк технологиясы. Енді струнный транспорт юницкого оның барлығын білеміз, Skyway транспортын. Бұл ұзақ мерзімді жоба, бұл болашақта үлкен пайда әкеледі. Қазір бұл жобаға салынған инвестиция 18 миллион юнит құрайды. Бұл транспорттың жаңағы түрлерін, қай жерде салынып отырғанын, экотехнопаркты салуға біздер өз үлесімізді қостық. Сол экотехнопаркқа Марина Горка деген жерде Белоруссияға барлығымыз барып тамашалап, осы технологияның артықшылықтарын көрдік. Жерді өте аз мөлшерде бөлуді қажет етеді екен. Нарықтық көлемі 500 триллион доллар. Бір шақырымның орташа бағасы 5-10 миллион екен. Экологиялық тиімді және қауіпсіз. Табиғатты сақтайтын көлік. Әрине, қазіргі қолданыстағы көлік түрлеріне қатысты сөзсіз артықшылықтары бар. Келесі, қымбат бағалы алтын. Бұл салаға 11 миллионнан артық инвестиция жасалған екен. Оның 85%-нан артық Орал алтынына салыныпты. Сонымен қатар Гана, Танзания алтындарына да инвестиция салынған. Неге алтын десеңіз, мәңгілік құндылық сарапшылардың айтуынша, алтын ешқашан өз құнын жоғалтпайды екен. Бір унция алтын шамамен 1400 долларға сатылады екен. Келесі инновациялық базальт технологиясы. Бұл вулкандық лаваның атқылуы кезінде магманың төгілуі және қатаю кезінде табиғат өзі жасаған базальт тастан жасалған бұйымдар екен. Базальт шынысын өңдеу және одан әрі балқыту нәтижесінде жіп алынады, одан композициялық материалдар жасалады екен. Бұл материалдар адам өмірінің кез келген саласында құрылыс материалдары мен жиһаздардан бастап автомобиль және ғарыш салаларына дейін пайдаланатын болады екен. Польшада біздің осы зауытымыз бар. Базальт композиттік арматура және тұрғын үй құрылысына арналған кейбір туынды өнімдер өндіретін кәсіп орын. Осы зауыттың ашылуына басқармасы төре ағасы Дмитрий Воронов Андрей Хавратовты тұсаукесер рәсіміне шақырып отыр. Енді ол мына пандемия біткеннен кейін ашылатын шығар деп отырмыз. Келесі партнерымыз Суши Мастер. Суши Мастерде 3 миллионнан артық инвестиция салынды. Ресейде, Қазақстанда франшиза 50-50, Белоруссияда 100%. Суши Мастер мейрамханалары желісі Алекс Яновский басқарады. Бірлесіп ашқан мейрамханалардың саны 37, оның 14-і Алматыда ашылды. Басты мақсат әлемдегі ең ірі жапондық тамақ өнімдерін жеткізетін компания құру. Ол үшін 10 жылда 50 мың мейрамхана ашуымыз керек. Компанияның болжамды капиталдандыруы 100-ден 250 миллиард ақш доллары есептеледі. Так, әрі қарай мәдениет саласында Китмар фильм өндірісіне 920 мың доллар инвестиция жасалыпты. Кино және анимация саласындағы инновация 2005 жылы Нұрлан Мамакеев деген азамат құрған. 15-тен астам сәтті жобалары бар. Бұл Айдахар адам жобасын жүзеге асыру үшін
Кытай мен Үндүстан нарыгында фильмдер дайындалууда. Үндүстан мен Кытай каркынды дамып келе жаткан кино нарыгы. Сондуктан осы эки элдин нарыгы өтө кызыкты. Индия жыл сайын мисалга кино индустрия боюнча биринчи орун алат экен. Ал үндү фильмдер 90'dan астам елде экранга чыгат экен. Жылына 1000'dan астам фильм чыгады. Ал Кытай немене кызыктырады? Кытай авторлук укук тууралуу заңнаманы катаңдатып, киноиндустриянын дамууна ыкпал ететин заң кабылдапты. Сондуктан кинотеатрлерде жылына бирнеше миллиард билет сатылады. Мынекей көрүп отурсуздар, бул маданият саласында да биз табыс көрөтүнүбүз айкын. Келеси Шикард онлайн платформасы инвестицияланды 4 миллионнан артык юнит. Негизин салган Серик Төрөкеш бул Алматынын көптөгөн мекемелеринде кийин бүкүл Казакстан боюнча содан кийин Украина, Беларусь, башка элдерде жеңилдик беретин кошумча болуп табылады. Шикард, сиздин көмөкчиңиз болады. Сиздин шыгындарыңызды барынша азайтады. Өмүрүңүздүн барлык саласында жаңа мүмкүндүктөр ашады. Ол күн сайын сиздин өмүр деңгээиңизди арттырады. Олардын тизиминде 100'ден астам мекеме бар казырдын өзүндө. Тек барлар мен мейрамханалар гана эмес. Шикардтын көмөгүнө сиз адеми боло аласыз. Сонымен катар окууга, эмдеуге, дем алууга, көңүл көтөрүүгө, машинаңызга күтүм жасауга сыйлык бере аласыз. Осындай мүмкүндүктөр бизди күтүп тур. Келеси жасанды алмаз өндүрөтүн завод. Бул синтетикалык диамант өндүрүшүнө 1 миллионнан астам доллар инвестицияланды. Энди жогоргу тазалыктагы гаухар тастар салмагы 50 каратка дейинги гаухар тастарды өндүрөт. Өтө эрекче сапа. Өңделген гаухарды жергелик буюмдарды да алмаз ретинде пайдалануумен катар синтетикалык гаухар тасты өнеркәсип кеңинен колдонады. Өнеркәсип гаухардын 97 синтетикалык пайызын синтетикалык алмаштырууга тиешили. Гаухар микроскоптар менен лазерге, алмаз субстраты бар электрондук микрочиптерге, медициналык кескиш куралга, рентген жабдыгына, металл өңдөөгө арналган кескиш курал ретинде, сонымен катар тау-кен, мунай газ, айрогыш тагы да башка кәсіптерде колданылады. Келесі партнерымыз жылжымайтын мүлікке 2 миллионнан астам доллар инвестиция жасалды. Енді ол түсінікті, мынау Village Phuket 800 мың 900 доллар, Краснодар облысында қонақ үйге 1 миллионнан астам доллар инвестицияланды. Жылжымайтын мүлктен де буйырса біз табыс көреміз. Келесі криптовалюта және блокчейн инвестиция жасалды 282 мың 740 доллар. Енді криптовалюта деген блокчейн технологияларының қолданудың ең танымал әдістерінің бірі. Енді цифровой актив ақша дейміз. Өз кезегінде биткоин бұл алғашқы және ең танымал криптовалюта екенін барлығымыз білеміз. Енді кезінде біз ол валютаны алып қалмаппыз. Ал 2020 жылдың 15 қаңтарынан бастап барлық криптоюнит токендерінің сақтау есебі және өткізілген операциялардың көрініс
блокчейнге ауыстырылды. Біздің қазіргі таңда өзіміздің блокчейніміз бар. Бағдарламаның әрбір қатысушысы және блокчейн инфрақұрылымының құру фактісін тексеріп, токендер мен операцияларды қол жетімділігін оларды депозитарияға көрсету арқылы басқара алатын болды. Сонымен қатар әрі қарай біздер Америка және Ресей қор биржаларына да қатысамыз. Сонымен бірге осы міне ірі брендтердің де ортақ иелері болып табыламыз. Барлығымыз қазіргі таңда мына Apple, Wandex, Google, Amazon, McDonald's, Visa деген брендтерменен пайдаланып үлескер бір жағынан тұтынушы, бір жағынан үлескер болып табылып отырмыз. Мінекей біздің компанияның осындай жақсы мүмкіндіктері барын мен сіздерге айтып бердім. Әлемдік жаңа экономикалық эволюцияның екі бөлігін оқыту мен бірлескен меншік иелігі туралы ақпарат бердім. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет. Келесі спикер әлемдік жаңа экономикалық эволюцияның үшінші бөлігін бизнес туралы айтатын болады. Сөз кезегін біздің компанияның жас және болашағы мол, білімді, үнемі ізденуде жүретін лидер компанияның да топ менеджер сатына жеткен әріптесіміз Омарханова Лебеда Аблай қызына ұсынамын. Лебеда. Рахмет, Лебеда Мардиновна. Саламатсыздар ма? Енді менің меншігімде бизнес туралы айту. Көп деңгейлі краудинвестинг. Біздің жалпы жұмыс жасау әдісіміз, тәсіліміз көп деңгейлі краудинвестинг деп аталады. Бұл желілік маркетингтің элементтері болғанмен де өзіндік айырмашылықтарда жоқ емес. Осы көп деңгейлі краудинвестинг деген тәсілмен біздер миллиондаған табыс әкелетін маркетинг жоспары арқылы мысалға мен өзім бұрынғы мұғаліммін. Айтар болсам, мұғалім деп мен айлығы 100 мың болатын болса, сол 100 мыңды бір күнде де тауға алатын мүмкіндік бар. Бұны мен өз тәжірибемен де айтып отырмын. Енді маркетинг жоспарға көшетін болсақ, бізде енді халықтық қаржыландыру деп айтты жаңа, көп деңгейлі краудинвестинг деген, крауд деген халық, инвестиция. Бұл жерде біз мысалға осындай керемет ақпаратты жаңа жоғарыда айтылып өтті, да? Инвестициялық біз оқу ақпараттық өнім ала отырып, инвестициялық портфельдің үлескері пайшысы акционер боламыз деді, да? Ортақ иес боламыз деді, да? Енді осындай мүмкіндікті қалай біз қасымызға, көршімізге айтпасқа, да? Или досымызға. Соларды айту арқылы, егер біз олар ілестіріп, бізге еріп келіп, оларымыз алып, өзіміз кемінде екі адам тартатын болсақ, маркетинг жоспары бойынша біз уже агент деген статусқа, мәртебеге ие боламыз. Серіктес айтпай, агентті бірден айтатын болсақ, мысалға біз бірінші тартқан адамымыздан 8%, екінші оның астындағы адамынан 7%, ары қарай 3%, ал егер кеңесші деген мәреге өтетін болсақ, мәртебеге консультант, онда біз 6-шы деңгейден бастап 2%-дан 3,5%-ға шейін, и ары қарай шексіздікте ала береміз. Яғни сыйақы, біздің компанияға инвестиция тартқанымыз үшін компания бізге сыйақы төлейді. Енді негізінен жалпы маркетинг туралы бізде арнайы компания тарапынан сейсенбі және бейсенбі күндері арнайы сабақтар жүреді. Сол жерде толық тереңірек таратылып айтылады. Енді криптоагент бағдарламасы жалпы жоғарыда айтып өткен болар, негізі 3 фазадан тұрады. Сол 3 фазаның біз 2-ші фазасының 2-ші бөліміне осы сөздегі айдың 4-сіні өттік. Да? Енді бұл біздің жаңағы беретініміз, негізгі өніміз кезілген компания нарыққа жалпы белгілі бір өнімін келеді, да? Біздің ұсынатын, халыққа ұсынатын өніміз бұл оқу ақпараттық өнім деп айттық, да? Яғни инвестициялық қаржылық сауаттылық. Және соған қоса біздер еш жерде ешқандай білім беретін орындар бермейтін
қосымша сыйлық қосып береміз. Ол крипто юнит балл деп аталады да. Ол сыйлығымыз болашақта инвестициялық нарықтың бірінші сегментін секторында жұмыстайтын инвестициялық портфельдің үлескері ортақ есіп алады деген сөз. Яғни қарапайым тілмен айтатын болсақ, біз құнды қағаз былай қарағанда болашақта оцифрованный акцияда. Енді осыны біз оқу ақпараттық өнім сатып алу бізде қазір осы этапта осы кезеңде $50 басталады. Бізде бір юнит ішкі бір юнитіміз бұл $1 тең. 50 юнитқа біздің крудың криптоюниттің бонусы 250 криптоюнит бал келеді. 250-ге 1389, $1000-ға 1000 юнитке 8333 тақсын тағылар. Яғни біз оқу ақпараттық өнім сатып ала отырып қосымша криптоюнит балын сыйлыққа алады екенбіз. Келесі слайд. Енді локап. Біз жалпы бұл жалпы криптоюнит бағдарламасы өткен жылдың 30 наурызында басталған болатын да. Енді міне бір жылдан асты. Сол біздер сатып алған криптоюнит балы 350 күн өткеннен кейін, яғни босатылып отырады. Разблокировка дейміз. Босатылғанда 6 айға шейін, бір айдан бастап 1% босатылып отыр. Одан кейін 7 айдан 12 айға шейін 1.5%. Қарай 13-ші айдан 18 ай аралығында 2% сөйтіп, 35 айдың ішінде толық бұғаттан шығарылады. Енді айталық, сіз мысалға 30-ші март наурыз айында сатып алған болсаңыз, сізге 1-менен 20-ші наурыз, осы үстіміздегі жылдың 1-мен 20 аралығында сізде уже 1% босатылды деген сөз. Енді ол кезде алғандар әрине осымен 5-ші, 3-ші рет босатылып жатыр да, 1% сатып алған криптоюнит балының. Енді келесі стейкинг деген бар. Бұл бұғаттан шығарылған криптоюнит иелеріне арналған стейкинг. Осы бұғаттан шығарылған криптоюнит балын стейкингке арналған депозитқа өз бетімен өткізуді қалайтындарға ынталандыру бар бұл жерде. Ол нағыл деген сөз. Біздің манағы босатылған 1% криптоюнит балымызды біз стейкингке, яғни депозитқа қоя аламыз. Ол мысалы 1 айға қойсақ 1%, 24 айға қалатын болсақ 2.5% бізге айына криптоюнит балы түсіп тұрады. Яғни біз өзіміздің криптоюнитімізді осы стейкингке депозитқа қою арқылы көбейтіп алу мүмкіндігіне иеміз. Және тағы бір нәрсе, осы жерде біз оны ішкі айырбастауға да қоя алады екенбіз. Бұл нәрсе де бізде 4 мамырдан бастап іске қосылды. Келесі VIP клуб. Жақында біздің 4 мамырда бұл да жеке инвесторлардың VIP клубы ашылды. Бұл VIP клубтың беретін бұл негізі біздің осы компанияға өте берілген, осы жерден өзінің болашағын тапқан, болашағын осы жерде деп есептейтін сондай бір серіктестерге арналған элиталық клуб деп айтуымызға болады. Бұл клубтың беретіні біздің жалпы компанияның өнімі оқу ақпараттық өнім болатын болса, сол өнімдердің 75%-ға шейін біз жеңілдікпен ала алады екенбіз. Кезген серіктес осы VIP клубқа кірген. Және осы криптоюнит бағдарламасының түрлі жабық кездесулеріне, стейкингке және ішкі айырбастау мүмкіндіктеріне ие болады. Келесі слайд апай. Енді VIP клубқа қалай кіре аламыз? Серіктестер қалай кіре алады? VIP клубқа кіру үшін ай сайын төленетін шарына құны бар. Ол агент, яғни серіктес партнер үшін $10, агент үшін $20, консультант кеңесші үшін $30, менеджер 40, лидер менеджер 50, топ менеджер $65, вице-президент 80, президент $100 екен. Бұл ай сайын төленіп отыратын мүшелік жарна деп айтуымызға болады. Келесі. Енді компанияның промоушендері мен жаңалықтары. Біздер жаңағы компанияның жалпы әлемнің жаңа экономикалық эволюциясы бұл тұтынушылық қоғамдастық бұл және сонымен қатар компаниялар тобы. Соның ішінде академия частный инвестор жоғарыда айтып өтті, жеке инвестор кабин академиясы деген біздің интернет порталымыз бар. Осы портал арқылы біз компанияға тіркелген кезде осы порталдың біз білімін аламыз да, яғни оқу ақпаратты өнімді. Біз қазір осыған тіркелген кезде тегін тіркелген өзінде бізге компания кассаға 50 криптоюнит балын сыйға береді. Және қосымша өзінің жаңағы инвестициялық қаржылық білім береді деп айттық қой, соның ішінде жеке инвесторға арналған 8 ереже, 8 правила частного инвестора деген сосындай бір оқу құралын бізге сыйлыққа береді. Бұл деген сөз жалпы бастауыш білімі деп айтуға болады қаржылық инвестициялық сауаттылықтың. Сонымен бірге бізде біліктілік үшін экспресс бонус бар. Бұл да 30 март күні басталды. Осы үстіміздегі жылдың 31 желтоқсанына шейін күшінде. Бұл біліктілік үшін экспресс бонусқа қатысқан $350-дан $134,000-ға шейін
сияқы табылады, егер қаласы әрине. Келесі, бізде жалпы компанияның 5 жылдығына орай, енді біз негізі криптомент бағдарламасына 1 жыл болды, бірақ жалпы компанияға бізде 5 жыл болды. Сол 5 жылдық мерейтойдың құрметіне бізде мерейтойлық алтын деген оқу ақпараттық өніміміз бар. Бұл өнім бойынша осы өнімді сатып алған кезілген серіктес жалпы 80 мың криптомент балына ие бола алады. Келесі сатай. Енді біз жалпы осы компания негізі қаланғаннан бастап қандай нәтижеге қол жеткіздік деп есептейтін болсақ, жалпы компанияның 2014 жылдан бастап 5 жылдан асты. Біз компанияның 5 жылдығын өткен жылы Индияда үлкен тойлаған болатынбыз. Әлем бойынша бүгінгі таңда компанияда 1,400 мыңнан астам серіктес бар. Бұның өзі былай қарағанда актив деп айтуымызға болады. Одан кейін 170-ден астам елдегі бизнес. Бұл жерде жаһандық бизнес деп айтатын себебіміз, бұл жерде осы компанияға серіктес бірнеше мемлекеттен серіктестер бар. Бір, екіншіден бұл жердегі біздің инвест портфеліміздің ішіндегі инструменттер, яғни бизнестердің өзі бірнеше елдерден деп айтылады. Ол СНГ территориясынан алыстап кетті әрине, жалпы әлем бойынша. Сондықтан біз бұл жерде жаһандық бизнес деп айтуымызға болады. Соның біз мүмкіндіктеріне иеміз. Және инвестициялық қаржылық білім аламыз осы компания арқылы. Келесі. Апай, келесі слайд. Жалпы бүгінгі таңда осы біздің криптомент бағдарламасында криптомент портфелінің активтерінің құны 400 миллион доллардан астам қаржыны құрап отыр. Яғни инвест портфеліндегі біздің қаншама жаңағы секторлар бойынша салынған бізде инструменттер бойынша салынған қаржыны айтып отырмыз. Инвестицияланған қаржы осы уақытқа шейін. Енді әлемнің жаңа экономикалық эволюциясы деп отырмыз. Бұл тұтынушылар қоғамдастығы. Бұл жерге кірген серіктес не таба алады? Мына біздер осы қаржыландырылған секторларды солар бойынша бизнестерді айтқан кезде жалпы базальт айтып өтті да, мысалға Skyway дейді, жаңа небесная дорога, көлікті айтып өтті да, тақсын талар. Жалпы бұның барлығы қопсіз нәрселер да. Біз осы компанияға кіру арқылы осы өзімізді жалпы адам өз ең бірінші адам өз құндылық болып саналатын болса, өзіміз қауіпсіз тамақты жеп, қауіпсіз транспортта жүріп, қауіпсіз материалды пайдаланып, яғни өзімізді жақсы бір жоғары деңгейде өмір сүруге мүмкіндік бар. Сонымен қатар байлықтың ғаламдық таралуы дейді. Андрей Федорович Хавраттың өзі жалпы планета бойынша әлемі 15% адамын просветленный миллионер дейді ғой, яғни жаңа сападағы прямо миллионерді шығаруды көздейді ол кісінің өзі. Яғни біз мына Киосакидің несін айтып кетті ғой, сондағы қарапайым жұмысшы секторынан бірден инвестор секторына өту арқылы пассивный доход дейді ғой, яғни өзіміз тікелей күшімізді, ақшамызды жұмсамай ақ көп аса көп дәрежеде осындай үлкен байлыққа жете аламыз. Ол және мүмкін нәрсе, себебі біздің бағдарлама бойынша бұл мүмкін нәрсе, оның және біз алғашқы нышандарын былайғанда бонус ретінде алып отырмыз. Профит бонус бастап бізде төленді. Бұрынғы серіктестер бұны барлық біледі. Екінші, құндылықты арттыру дейді. Да? Яғни біз адамның өзі құндылық болып саналатын болса, бұл жерде біз өзіміздің табиғи қажеттіліктерімізді ең төменгі, мысалы қарын тойдыру деген сияқты, басқа да материалдық жағдайын түзеп алғаннан кейін біз ары қарай өзімізді адам ретінде, өзіміздің кәдімгі нағыз атымызға сай өмір сүретін мүмкіндік бар мына жерде. Сосын мүркендеу мен бақыт дейді. Бұл жерде қарапайым білім сатып алу арқылы ары қаратта біз рухани жетілу, өзімізді кемелдендіру деген сияқты армандарымызды орындап бақытты өмір сүруге толық мүмкіндік бар. Жалпы компанияның кезінде біз өзіміз осы компаниямен келген кезде де біз идея үшін келдік. Себебі сондай бір транспортты жүзеге асырамыз, ол экологиялық қауіпсіз транспорт деп та. Қазір жалғыз транспорт емес, біздің компанияны қаржыландырып отқан қаншама бизнес саласы бар да. Яғни бұл жерде біз жалпы кезілген нәрсе бірден парықтала қоймайды. Әсіресе мына жаңадан келген серіктестерге айтарым менің да, ертең осы жерде біз өнімін осының көп ұзамай ақ бұйырса болады, жақсы өнімін жеп, дивидендке жетіп, жағдайымызды түзеп, өзіміз өсірген кезде біз сонда қай жерге тап болдық, біз қай жерде отырмыз, сонда ғана сезіне аламыз негізі. Ол бірден, сондықтан бұл әлемнің жаңа экономикалық эволюциясы тұтынушылар қоғамдастығына кірген адам, ол қазірдің өзіне мен бақытты деп айтар едім. Үлкен мүмкіндікті біздің қолымызбен Алла тағала ол кісіге ұсынып тұр деп айтуыма болады. Жалпы осы тыңдағандарыңызға рахмет. Ары қарай сұрақтарыңыз болатын болса, мархабат, жауап береміз.
Сұрақтарыңыз болса, қойыңыз, чатқа жазып болады. Чатта бір сұрақ бар ба, да? Так, договор не заключен деп тұр. Әугаста бәрін тіркеп, так, неге? Аха, оның себебі жақында бізде вебинар болды, жабық форматта. Сол вебинарға белгілі бір талаптар болды да, қомақты сома салған, немесе консультант статусынан бастап, мәртебесінен бастап. Сол ана ақпарат, жабық форматтағы ақпаратты жан жаққа таратпау үшін біздер договорға қол қоюымыз керек болды. Неразглашение деп тұрған жерде. Сіз қазір сол договор не заключен деген үстіне бассаңыз, сізде төменде договор көрсетіледі. Соны подписация деп бассаңыз, болды, сіздің договорыңыз заключен болып шыға келеді. Яғни сіз ол ақпаратты таратпаймын деген нәрсеге қол қоясыз. Негізі бұл жиналыс өтіп кеткен жабық форматтағы жиналыс болатын. Босатылған криптовалютаны қалай сата аламыз? Сіз босатылған криптовалютаңызды VIP клубқа мүше болу арқылы стейкингке қоя аласыз. Сөйтіп өсіре аласыз және одан кейін ішкі айырбастап кемшін болып жатса қанатай толықтырып жібересіз. Босатылған криптовалютты қазіргі жағдайда VIP клубқа кіру арқылы сіз босатылған криптовалютты юнитке айырбастай аласыз. Оның жақын маңда жалпы ережесі шығады. Не болмаса өзіңіз сол босатылған криптовалютты алатын адамды тауып, жаңағы тікелей айырбастай аласыз. Кірсеңіз онда мүмкін сізде, тем более сізде мүмкіндік болады ішкі айырбасқа қатысуға. VIP клубқа кірдім дейді. Тағы қандай сұрақтарыңыз бар? Айна, өзіңіз тауып қазіргі жағдайда айырбастауыңызға болады. Болмаса, ертеңгі күні ішкі айырбастаудың өзінің ережесі шығады. Сәл күтеміз. Сол кезде сіз кезекпен криптовалют балыңызды айырбастай аласыз босатылған. Қазіргі кезде оның ережесі дайындалуда. Оның бәрі кабинетте таныстырылады. Тағы қандай сұрақтарыңыз бар? Бәрі түсінікті ме? Стейкинг деген сіз кабинетке кіресіз, криптовалют портфеліне кірген кезде сол жағыңызда төменде тұр стейкинг деген. Кабинетті негізі жақсылап зерттеу керек кіргеннен кейін, барлығын басып көріп, оның бер жағында қосымша ашылатын приложениелерді қарап, не бар, не тұр дегендей. Сонда кабинетті изучать етсеңіз стейкинг деген тұр. Жоқ, оны бірінші VIP клубқа кірдіңіз ба, Рашид? Сіз VIP клубқа кірсеңіз, академия, жеке академия инвесторы арқылы VIP клубтың мүшелік жарнасын төлеп, кірген кезде крипто юнит кабинетіне кіресіз, сол кезде портфель бөлімінде сол жағында стейкинг тұрады. Ол үшін сіз VIP клубқа мүше болуыңыз керек. Сізде Ақбота 14 юнит тұр дейсіз, да? Сіз партнерсіз, да? Партнерсіз, значит, 10 юнит төлеуіңіз керек. Сізде ол қай кабинетте тұр? Егер де крипто кабинет или ТНГ-да тұрса, сіз оны академия, жеке академия инвестор кабинетіне өз кабинетіңізден аударасыз. Сол жерден сізге логиннің астында VIP клуб деп тұр. Сол нені басқан кезде сізде автоматически жаңағы төлейтін жарнаңыз шығып тұрады. Оқушы баламызды VIP-ке кіргізу керек пе? Ол өз еркіңізде. Тағы сұрақтарыңыз болса, қойыңыздар. Уақытымыз бар. Жұмыс жасағым келеді дейді. Махаббат, бізде айттық қой, миллиондаған табыстау қауат, бір күнде 100 000 тапқан күндеріміз болды деп айтып өттім мен жаңа. Айна, сіз қай қаладансыз? Бізде енді бұйырса осы карантиннен кейін Қазақстанның барлық қалаларында офистар ашыла бастайды. Бүгін уже Алматыда офис ашылып жатыр, Атырау қаласында да ашылайын деп жатыр бүгін бұйырса. Сөйтіп офисқа барып үйренуіңізге болады. Болмаса осы бізде бірінші күннен жұмаға дейін осындай онлайн вебинарларға қатысып үйренуіңізге болады.
жеке кабинетиңизге кирип, кошумча тагы да акпараттар, жанагы маркетинг жоспар бәрі кабинетте тур. Талдықорған қаласында бізде офис жоқ сияқты осы. Алматыда бар ғой жақын. Талдықорған қаласында. Сіз ашуыңызға болады өзіңіз. Ақбота, Талдықорған қаласында офис ашылама. Ол енді ол жерде белсенді партнерлардың шығуына байланысты жаңағы мүмкін сіз боларсыз, бастау керек. Карантин біткеннен кейін болады онлайн. Бола береді, осы жалғаса береді. Бұл презентацияда, қазір сіздер презентацияға бір қатысасыздар, екі қатысасыздар, өздеріңіз презентация беруді үйренесіздер. Және бұл презентацияның сілтемелерін сіздер жаңа адамдарға жібере аласыздар. Компания туралы білмейтін, ешқашан естімеген адамдар бұл презентацияға қатыса алады. Карантин ашылғаннан кейін біз офлайн да, онлайн да екі режимде де жұмыс жасай береміз. Тікелей кездесуге де болады офистерге барып. Иә, ақбота, ол үшін адам тіркеу керек. Яғни адам тіркегенде сіз мына жаңа жоғарыда айтып өткен мүмкіндіктердің бәрін қалайша тек қана өзіңіз алып пайдаланасыз. Сондықтан да оны барша ағайындарыңызға, туысқандарыңызға, таныстарыңызға айтып көрсеңіз, сол сіздің бизнесіңіз болып есептеледі. Ақбота Талдықорғаннан болып тұрған. Алматы жақын ғой негізі, Алматының офистері бар. Әр қалада таныстарыңыз болса, осы қаладағы офистарға жіберулеріңізге болады. Мысалға, Атырау қаласындағы офисқа біздерге жіберулеріңізге болады өздеріңіздің таныстарыңызды. Біз жалпы компания туралы толық мағлұмат береміз. Тағы қандай сұрақтарыңыз бар? Сұрақ болса қойыңыздар, азғантай уақытымыз бар. Бармай ақ, сіз онлайн жұмыс жасай аласыз ғой, тіркеудің өзінде міндетті емес офисте істеу, үйде де жұмыс жасауға болады. Үйден ақпарат беріп, қазір үйден жасап отырмыз ғой мысалға. Ақбота айтып жатырмын. Тіркеу үшін. Сіз енді сол Талдықорған қаласында белсенді жұмыс жасап, егер де оборот көтерсеңіз, сізге Талдықорғаннан офис ашылады. Бұл жерде офис бар жоғын білмейді екен Талдықорғанда, жоқ сияқты. Тегін тіркелу бар, 50 балл криптоюнит береді, бірақ ол ТНГ групп жаңа бөлімінде болады. Академия, жеке академия инвесторына 10 юнит төлеу арқылы ол крипто юнит кабинетіне не беріледі, жаңа доступ беріледі. Так, қандай сұрақтар бар? Мен офиске жұмыс жасаймыз, если что, офиске кел. Бесплатный подписка бар деп отырмын ғой. Бірақ ол крипто кабинеттен көрінбейді. Ол ТНГ группта тұрады. Академия частного инвестора, яғни сол кабинеттен 10 юнит төлеген кезде крипто юнит кабинетіне мүмкіндік беріледі қарау көруге. Сосын жаңа VIP клубқа мүше болуға бізде жеңілдікке 3 ай берілді. Бізде қазір өз еркімізді VIP клубқа кірсек те кірмесек те. Ал енді 3 айдан кейін август айында әрі жаңа тіркелген адамға 3 ай мүмкіншілік береді. Одан кейін оның шарттары өзгереді. VIP клубқа кіру қазіргі кезде бұрынғы серіктестерге өте тиімді. Оған лояльный бонустың төленетін артықшылықтары бар. Жаңа жоғарыда спикерлер айтып өтті, көптеген жаңағы мүмкіншіліктер, артықшылықтарды көресіздер. Бесплатная подписка бар ғой, шатты айтылды ғой жаңа. Айттым ғой. Ал сұрақтарыңыз болмаса онда? Аяқтайық, лавада өзің аяқтайық. Сау болыңыздар. Рахмет тыңдағандарыңызға.